Демалыс уақытын пайдалы өткіземін дегендерге бүгінде мүмкіндік мол. Қала тұрғындары таза ауада шаңғы теуіп серіп қайталады. Қыстың бір күнін денсаулыққа пайдалы өткізудің тағы қандай түрлері бар. Ол туралы тілшіміз біліп қайтты. Жетісудың көз тартар көрікті жерлері жетерлік. Мәселен, қыс мезгілінде таулы аймақтар тіптен құлпыра түседі. Адам жанына рахат сыйлайтын сондай аймақтың бірі Текелі маңындағы табиғат аясы. Қыста уақытымды пайдалы әрі көңілді өткізем десеңіз, шаңғыңызды алып тауға келіңіз. Шаңғы спортының адам денсаулығына пайдасы зор. Таза ауада осындай шаңғы теуіп шыныққан адамның денсаулығы жақсарып, түрлі ауруға қарсы иммунитеті күшейеді. Бұл үшін арнайы дайындықтың да қажеті жоқ. Ол үшін тек осындай керек жарақтарыңыз болса жетіп жатыр. Алғаш рет шаңғы тебірде нұсқаушының көмегіне жүгінуді ұмытпаңыз. Шаңғы әліпбиінің ең негізгі әдіс-тәсілдерін меңгеріп алу үшін. Ал одан арғысы икеміңіз бен ниетіңізге байланысты. Өз шаңғыңыз болмаса, жалғалуға болады. Бір сағаты 1500 теңге. Ал күні бойы тебемін десеңіз, 4000 теңгеңізді жұмсайсыз. Мұнда келушілер сноубордпен де сырған аялады екен. Қыстың күні қаланың ішінде жүре бергеннен гөрі осы тауға шығып андасында семіп-жексеміз осы жерге келеміз. Осы Текелі маңына таза ауа жұтып, екінші жағынан дене шынықтыру жақсы болады. Мына баламды да үйретіп жүрмін өзімнің. Сол енді дальнейшем тоже. Алдағы неде тағы да үйретіп. Енді шаңғы спортын жақсы көреміз өзіміз. Мен өзім өз бала кезден тебетім, осы 4-5 жыл болды осы теппеген. Енді қайттан аяққа тұрып, осы шаңғы спортын қайта айналып жатырмын. Мұнда келушілер атқа мініп серуендей алады. Сенбі жексенбіде жылқысын жетектеген ауыл азаматтары демалушыларға қызмет көрсетіп, қосымша нәпақа тауып жүр. Таудың саф ауасында атпен бір айналып келу бағасы 300 бен 500 теңгенің аралығында. Қаласаңыз, қар мотоциклімен жүйткіп келуіңізге де мүмкіндік жасалған. Алайда оның құны қымбат. Бір айналғаныңыз 2500 теңге. Но этот комплекс где-то существует уже 11 лет. Демалыс аймағы 11 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мереке күндерінде мұндағы демалушылар саны 1000-ға жуықтайды. Ал жай күндері демалушылар 200-300 айналасында. Одан да аз болып қалады кейде. Бұл жерге халық демалып, тергіп қайту үшін келеді. Алашыбұлақ саяжайының айналасынан жоғарыдағы қызмет түрлерін кезіктіре алмайсыз. Шаңғы базасы аталғанмен бұл жердің шаңғы сноуборды жоқ. Сондықтан мұнда келушілер өз бетінше демалады. Біреулер шанамен сырғанаса, енді бірі қарапайым балонның қызығын көріп жүр. Кірген көлік үшін ешкім ақы сұрамайды. Алайда қауіпсіздік жағы ескерілмепті. Көпшілік сырғанайтын төбенің етегінде арық жүйесі жүргізілген. Мынадай бетондар тұр. Осыған қарамастан мұнда келушілер қарасы мол. Арасында шетелден келген қандастарымыз да бар. Мынаяқ ұнайтын тау жақ, таза ауа дегендей. Иә, онда ғой, шетелде жоқ ондай, иә. Қазақстан ауасы рахат қой. Қай жақтан келдіңіз? Біз Англиядан келдік. Англиядан осы жаққа күнде жылына бір рет келіп тұрамыз, отпускіге. Қыста келіп тұрамыз. Осы демаламыз келген сайын. Шаңғы, коньки мен сноуборд қысқы демалыстың кең таралған түрі. Әрі спорт. Қалағандарға бұдан басқа да ермек жетерлік. Бірақ қайда барсаңыз да қауіпсіздікті ұмытпаған абзал. Мұрат Мұқашұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.